Қаңтар айының 18-нен 19-на қараған түні Крещение Господне мерекесі бастау алады. Осыған орай бүкіл әлемдегі, оның ішінде Қазақстандағы өзен көлдерде халық саны ұлғаяды. Сәйкесінше қауіп тартады. Қазір қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері оқыс оқиғалардың алдын алу жұмыстарын жүргізуде. Осы мереке барысында жергілікті полиция қызметкерлерімен, медицина қызметкерлерімен және төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тәуліктік кезекшілікке түседі. Кезекшілік барысында адамдарға қатаң қауіпсіздік ережелерін сақтау сұраймыз. Ең бірінші ереже ол, егер дәрігердің рұқсатынсыз немесе жүрек қағыс инсультпен ауыратын адамдарды түсірмеу, шомылу кезінде алкогольді ішімдікке салынбау және де автокөлікпен осындай су айдындарға келу тыйым салынады. Біздің облыста су алатын және шомылатын 30 орын дайындалуда. Оның екеуі Петропавлда. Нақтырақ айтсақ, қалалық жағажайда және өзен портында орналасқан. Мамандар шомылатын адам ұсақ текке дейін мән берген жөн дейді. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша өткен жылдарға сүйене отырсақ, бізде ондай оқыс оқиғалар болған жоқ. Бірақ сонда да халықтың қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамыз. Ең біріншісі ол, өзімен бірге жылы киім алу, сырғанамайтын аяқ киім өзімен бірге алып келу, суға секірмеу, өзімен бірге шомылғаннан кейін құрғақ сүлгі алу және де жылынатын орындардан кейін ыстық шай ішу. Суға түсу рәсімі үшін өңірде жылдағыдай ойықтар маңы жарықтандырылып, арнайы шатырлар құрылады. Ақжүніс Мұхатай, Шерняз Иманов, НТРК.